Әуе қалашығы ауданы 7-ші үйдің артындағы ескі гараждар күздігіні тұрғындардың өтініші бойынша құлатылған. Бірақ мұндағы халық нысандарды қиратқан жұмышлардың ісі мұндай шала болатын білмедік дейді. Гараждардың орны тазартылмаған, әр жерде жөтеллердің аузы үңірейіп тұр. Екатерина Бюллер ойын баласы шұңқырға құлап кетебе деп қауіптенеді. Мына жерді қоршасын, шұңқырларды жапсын. Балаларым үшін қауіпті. Ойнап жүріп құлап кетсе, кім жауап береді? Тұрғындардың қолында қалалық тұрғын үй инспекциясының жетекшісі Хайдар Ермашевтың қолы қойылған кепіл хат бар. Онда шенеунік тұрғындарға аумақты абаттандыру жоспарланғанын хабарлаған, бірақ мерзімін көрсетпеген. Ал үй басқарушысы Нина Чеверда қала әкімімен көзбе-көз кездесіп, оның уәдесін алғанын айтады. Сам аким города. Мы с ним вот так, как вы вот так вот разговаривали. Қала әкімінің өзі сөз берді ғой, уәдені орындасын, мына жерді жинасын, бағананы орнына қойсын, киімілетін жібімізді қайтарсын. Төртінші басқару компаниясының басшысы Азамат Сағындықов ескі гараждардың орнында шағын саябақ жасауды жоспарлап қойған. Қара топырақ төсеп, ағаш екпек ой да бар. Тек қаржы жағы қолбайлау болып тұр. Клин бүйіштер нелер жиналғасын, сосын мұна халық бізге хат жазды, сосын біздер алып садық мұна гараждарында. Негізі қазір істейміз мәжікте, мұна проекте бар қазір, мұна сквер істейміз осы жақта. Бұйырса стелінеді ол мұғыш жазды. Қазір пока ондай не жоқ финансирование. Сол финансирование күтіп отырмыз. Кішкен ақша бөлінгесін, солын істеп істейміз. Ал қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі абаттандыру және көгалдандыру секторының жоспары мүлдем басқа. Сектор меңгерушісі Хасен Юсуповтың айтуынша, мұнда саябақ емес, балалар ойын алаңы салынады. Ол жерге біз енді сквер емес, оның абаттандыру жұмыстарын істейміз. Алдына және де қарастырылған мына балалар ойын алаңына бөлінген қаражаттың жеткілігіне байланысты сол жерге балдар ойын алаңын саламыз ба деген жоспар бар. Жаңағы 7-ші үйдің алаңына бұрынғы тұрған гараждардың орнына. Енді қазір бізде мына электрондық конкурс жарияланып, абаттандыру жұмыстарына қазір қорытындысы шығарылу мезгілінде. Қазір қорытынды шыққаннан кейін сол жеңімпаз анықталып, сонымен шартқа отырғаннан кейін жұмыстар басталады. Шамамен 1-2-7 мың ішінде. Жертөле шұңқырлары осы аптада көміледі, ал ескі гараждардың орны бір айдың ішінде қалпына келтіріледі деп сендірді әкімдік қызметкері. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік.